Ал Біріккен Араб Әмірліктері Ирма дауылының зардабын тартқан Кәріб бассейні елдеріне 10 миллион доллар бөлді. Бұл әмірліктің бүкіл әлем бойынша табиғат апатынан жапа шеккендерге көмек көрсету жөндегі бағдарламасы аясында жасалып отыр. Айта еткен жөн, бұған дейін тропикалық дауыл Кәріб бассейні елдерінде ойран салған еді. Өңірдегі Барбуда аралының басым бөлігі адамдардың тіршілік етуіне қолайсыз болып қалды. Мұнда ғимараттардың 90% айтарлықтай зақымданған. Сен-Мартен аралында да үйлердің 70% жерме жексен болды. Артынша Ирма Ақшқа жетіп, Флорида штатының халқын әбден әбігерге салды. Соңғы мәлімет бойынша табиғат апаты 80-нен астам адамның өмірін қиған. Мамандардың айтуынша, бұл соңғы 10 жылда Атлант мұхитында пайда болған ең алапат дауыл.